Армысыздар, құрметті ағайын, Нұршила каналының тұрақты көрермендері. Қазір сіздерге қысқа, бірақ өте бомба, сенсациялық бір видео көрсетем. Міндетті түрде соңына дейін қарауға тырысыңыздар. Шымкентте бір Самал деген қарындасымыз атын өзгертіп бетін көлегейлеуге тура келді жұбайының өтінішімен. Ревматоид артрит деген дертке шалдығып қалған. Содан дәрігерлер оған дексаметазон, преднизол деген дәріні өкіртіп беріп, ақыры төсектен қимылдай алмайтын дәрігер, бөрін оқып жатып қалған. Енді әлемнің дәрігерлері, бұл Қазақстан ғана емес, Ресейдікі болсын, Америка, Европа, Қытай, Израиль, Жапония болсын, бұл ауру ешқашан емделмейді деген үкім шығарған. Сол қарындасымызды бір 6-7 айдың ішінде онлайн менің сабақтарымды көру арқылы медитацияның құдіретімен, яғни мидың құдіретімен және де тыныс алудың құдіретімен, сонан кейін шөп дәрілердің құдіретімен 7 айдан кейін арбаға тұрды, сонан кейін жүре бастады. Жақында мен Шымкентте жан мен тән сауықтыру орталығын ашуға келгенде, сол кезде келіп маған сыйлығын әкеп, ризашылығын білдіріп кетті. Бұны сізге неге көру керек? Егер де сіз қандай да бір дертке шалдығып қалсаңыз, созылмалы дерт болса, дәрігерлер емделмейді десе, еш уайымдамаңыз. Емделмейтін дерт жоқ. Қашан сіздің иммунитетіңіз көтеріледі, табиғатпен достасасыз, сонан кейін мимен жұмыс істеуді үйренесіз. Шөп дәрілердің, тыныс алудың, суық судың құдіретімен кез келген ауруды аяқтан қоюға болатынына менің әбден көзім жетті. Шындығында да осы адам осылай төсекте қимылдай алмай 7 ай бойы жатқан кезде әлемнің қандай бір ғалымдарын алып келсе, мына адам тұрғыза аласың ба десе, ешқайсысы мүмкін емес деп айтар еді. Келісесіздер ме? Мүмкін емес нәрсе жоқ екен. Ауруды жіберген Алла оның емін де жіберді дейді абай атамыз. Сондықтан еш уайымдамаңыздар, кез келген дерттен солықтай айығуға болады. Соңына дейін видеоны көріңіздер, сонан кейін өтініш осыны бүкіл таныстарыңызға, достарыңызға, туыстарыңызға тарата жүріңіздер, тарата беріңіздер, насихаттаңыздар. Емделмейтін дерт жоқ. Жыладым да, даже жатып алып жыладым, өле қалайыншы деп. Соны менен бір жарым айдай жаттым солай. Нетіп кейін бір күндері неден... Жатқанда тізең, аяққа оқ, қимылдамай қалды? Жоқ, қимылдамайды. Мананы ұстатпайды. Кроватқа осылай жатам ғой. Жаңа бетіп кроваттан осылай жерге түсірсем, біреу көтеріп түсіру керек, біреу көтеріп шығару керек. Туалетке баше барамай қалды. Мен ұятта болса айтайын, жатқан адам суднаға шығады. Білесіздер ғой суднаға не екенін? Жаңа астынан алып, дәретті астынан не етіп. Сөйтіп бір жарым ай жаңағы, құдайым аласаш, бүйтіп қинағанша аласаш деймін, тағы бір жағы балдарым әлі кішкентай, жаңағы өлгенде бірдеңке бола ма деп саған сөйтемін. Бірақ сонда да өлімді көп ектіледім. Мына азаптан өлтіре сал одан да. Енді мына несін айта алмаймын, аурудың қақсағанын айта алмаймын, жеткізе алмаймын. Мына обезболивающий ішемін, бір сағаттай, бір екі сағаттай кішкене басады. Ол да бүйтіп бүктіндей баспайды, енді сәлді ғана басады. Сонымен қайтып ауырады, ойбай деп анам қарады, өзімнің анам қарады. Сөйтіп нетіп жүрдім, қиналдым енді, қатты қиналғанда татабы. Сон бір күндері сөйтіп қиналып жүрген кезде жаңағы туысқандарым бар, бауырларым бар, тиктоктан кім бірінші Айдана Али бар ғой, соның несін видеосын жіберіпті. Соны менен кейін ағайдың несін, сол Айдана мен бірге несін көріп қалдым. Сөйтіп дағыны Айдананы таңдайын деген, ағайды таңдайын деген деп. Кейін енді ағайды бұрыннан көріп жүрмін ғой, енді жаңағы бизнес бастауда бар, несі бар. Айдана әлі жас, оның үстіне тәжірибесі де, несі де, білімі де айтарлықтай не емес. Одан ағайды таңдайын деп ағайдың несіне жазылдым, сабағына жазылдым дағына. Соныменен енді ол кезде мен тек қана жаңағы тыныс алу жаттығуына ғана жетеді. Йогасын да жасай алмаймын, суық-суық айтпай қоя салайын, орнынан тұра алмаймын. Тек қана сонысын, кейін сонымен жаңағы шөп дәрілерін. Ағайдың несін нетіп, тыныс алуды ғана жасадым. И шөп дәрілеріне жаңағы Галина Ивановна мен Шолпан апаймен хабарласып, шөп дәрілерін іштім. Тек қана сол тыныс алу мен шөп дәрілердің көмегіменен 7 айда мына тізем үстіп жататын, тек қана ішіп жататын, мен ары қарай былай ашылмай, не тақанса былай жаба алмаймын былай нетіп. Соны кейін 7 ай бойына тыныс алу жасаймын, ана медитацияны жасаймын, прайминг жасаймын. Кейін ана ағай сабағыңызда бар ғой, жаңағы оймен жаттығу жасап жатырмын деп ше,
сода жаңа натижені бірдей көрсетеді ғой, жаңа үшке бөліп ше. Мына 10 адамға жаңа сендер осы жаттығуды жасайсыңдар, сендер тек миымен жасайсыңдар, сендер еш нәрсе жасамай қойсаңдар. Жасағандар мен жаңа миымен жасағандар екеуінің нәтижелері бірдей шығатын. Неге соны мен көзім жұмып алып жатамдағына оймен жүгіріп жүрмін. Жаттығулар жасап жатырмын, бүйтіп жатырмын деп оймен жасадым. Сол медитацияны тоқтатпай. Сон менен со 7 айда мына аяқты былай жаңа тыныс алумен неменен неге келтіріп алдым. Шыда жаным, жарамас жылағаның. Түрі жүрсең табарсың бір амалын. Бақытыңнан бұлайша күдер үзіп, көз жасыңды көрсетпе, сұранамын. Тағдыр қанша тұйыққа тірегенмен, құлап жатып талайлар түрегелген. Өткір қанжар өткеннің өкініші, ойға түсе өзекті тіле берген. Сынақтың да сыры бар айта кетер, ол әркімді осылай шайқап өтер. Өмір өзен тұрады толқып тасып, ұмыт бәрін, еңсеңді қайда көтер. Жол таба алмай қамалып қайғымыңға, ақ үміттен болама айырылуға. Сеніміңді желбірет желкен етіп, жағалау жоқ арманның айдынында. Әрбір қадам, мүмкіндіктер беріп кетті маған, қателік оттегі қалдырма өкпені. Небір қиындықта кейбір адам, шыдамастан көбірек құлаған, бәрі де өтпелі қалдырма өкпені. Апарар бүйік шыңға, өмірдің ағы бар қарасында, осы да қиындық қарасында, әрбір бәріне шыда. Берілме бірақ мұнға, шықпа тек өзімді оңды солға. Болса да жүректің жарасы да, бәрібір бәріне шыда. Күн менен алыс, мың арпалыс, бәрі таныс. Жол таңдайтын сен, әрбір кезе өзің есе. Әрбір әрекет пен әрбір қадам, мүмкіндіктер беріп кетті маған, қателік оттегі қалдырма өкпені. Небір қиындықта кейбір адам, шыдамастан көбірек құлаған, бәрі де өтпелі қалдырма өкпені. Апарар бүйік шыңға, өмірдің ағы бар қарасы да, болса да қиынды қарасында, әрбір бәріне шыда. Берілме бірақ мұнға, шықпа тек өзіңді оңды солға, болса да жүректің жарасы да, әрбір бәріне шыда.